Хабарымызды жалғастырамыз. Ақтөбеде тұрғын үй кешендерінің бірінде адамдар хлордан уланып қалды. Ғимараттың кәрі желісін тазартқан жұмысшылар химиялық қоспаны артығымен сепкен. Соның кесірінен тұрғындар жаппай жөтеліп, тынысы тарылғандарға жедел жәрдем шақыруға тура келді. Бүкіл үйдің барлығы салып кетті хлорканың. Басымыз ауырды, ішіміз ауырды, әлі ауырып жатырмыз. Скорый мен барғам жоқ. Мен де алып кетем деп барғам жоқ. Алтын Орда ықшам аудандағы Баян Сұлу деп аталатын бұл кешеннің тұрғындары түнді далада өткізді. Хлор иісі пәтерлерді алып кетіп, баспаналарында отыру мүмкін болмады. Жедел жәрдем жағдайы ауыр, екі тұрғынды ауруханаға алып кетсе, таң атқанда бір бала дәрігерлер көмегіне жүгінген. Тұрғын үй кешеніне жауапты компания өкілдері күні кеше кәріз құбырлары бітеліп, соны тазалағандарын айтуда. Өздерінің артық қыламыз деп тыртық қылғандарын түсініп отыр. Жертөледегі күлімсі иісті жою үшін хлор сепкен. Ол ылғалды жерде бу болып көтеріліп, тұрғындарды улаған. Хлор газын адам көп мөлшерде жұтса, өмірге қауіп, дейді мамандар. Улану деген жағдаймен, жедел жәрдем барған кезде екі айлы адам осындай зардапқа шеккен. Отравление парами хлора деген диагнозбен бұл кісілерді біздер БСМП-ге апарып жатырмыз. МОП дейміз ғой қазір, БСМП-нің оры токсикологияға. БУП-ге бірінші әсері болады. Сол әсерден жаңағы жөтелі болады. Егер де көп уақытта сол осы да дозасы көп болып кетсе, онда бұл өте қауіпті жағдай болады.